Антқа қатысты үкімдер. Ант деп шариғатта әлде бір нәрсені растап бекіту үшін ұлықталатын басқа бір нәрсені ерекше атап тілге алу айтылады. Ант берудің кейіп үлгісі Аллах тағаланың есімін тілге алумен, мысалы, Аллахпен ант етемін, немесе аса мейірімдімен ант етемін, немесе оның сипатын тілге алумен, мысалы, Аллахтың ұлылығымен ант етемін деген сөздер арқылы жасалады. Анттың даналығы бекіту, растау. Ол не тыңдаушыны ант етіп тұрған адамның сөзіне сендіру үшін, не адамның өзін-өзі әлде бір нәрсені істеуге, немесе әлде бір нәрсені тастауға деген шешімін өзі үшін нығайту мақсатында, немесе сөз жолданып жатқан адамға, немесе өзгеге талапты күшейту үшін, немесе оны әлде бір істі жасатуға ынталандыру, немесе одан тыю үшін жасалады. Антты жиі айту құпталмайды. Аллах тағала Құран-Кәрімде «Уәлә тутиъ кулла халлафин махин», яғни әрбір көп ант ішетін ынжықтарға мойынсұнба деді, яғни шындыққа да, өтірікке де көп ант ететінге. Әрі Аллах тағала «Уахфазу айманакум», яғни анттарыңды сақтаңдар деді. Аллах тағаладан өзге нәрсемен ант етуге қатаң тыйым салынады. Аллахтың елшісі оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын былай деген: расында Аллах тағала әкелеріңмен ант етуге тыйым салды. Кім ант ететін болса, тек Аллахпен ғана ант етсін, немесе үндемесін. Анттың бірнеше түрлері бар. Олардан бұрын болып өткен нәрселерді растау үшін ант ету. Егер ант расында да орын алған нәрсеге сәйкес болса, онда ол шыншыл ант болады. Ал егер бұндай антты жасаған адам шындықты теріске шығару үшін, немесе жалған нәрсені растау үшін ант еткен болса, онда бұл әл-ғамус, яғни батушы ант болады. Өйткені оны жасаған адам күнәға батады, тек егер тәубе етіп, бұзған құқықтарды иесіне қайтармаса ғана. Әрі анттың болашақта болатын істі растап бекіту үшін жасалатыны да бар. Ол ынталандыру үшін, немесе ант беруші сол арқылы өзіне өзі, немесе өзгеге болашақта әлде бір істі істеуді, немесе тастауды жүктеу үшін жасалады. Мысалы, біреу Аллахпен ант, мен пәлен кісіге барамын, немесе Аллахпен ант етемін, мен пәленнің үйіне кірмеймін деп айтуы секілді. Әр бұндай ант келісілген, немесе шарттары толық болған кезде орындалуы міндетті ант деп аталады. Сондай-ақ анттың бекітілмеген, алайда тілмен бос сөзден жасалатын түрі де бар. Ол адамның мағынасын ұйғармаған күйде әшейін сөз арасында «Уаллахи», яғни «Аллахпен ант» деп айтуы, әрі бұл орындалуы міндетті емес ант болып табылады. Кім әлде бір нәрсеге ант берсе, кейін басқа нәрсенің өзі үшін жасырақ екенін ұйғарса, онда ол жасырақ нәрсені орындайды да, ал анты үшін өтем жасайды. Өтем тек орындалуға міндетті болған антқа ғана жасалады. Әрі ол Аллах тағаланың мына сөздеріндегідей: «Ла юахидукумуллаху биллағуи фи айманикум, валаки юахидукум бима ақадтумул айман, факафаратуху итааму ашарати масакина мин аусати ма тутаймуна ахликум ау кисватухум ау тахриру рақаба, фаман лам яджида фасияму салатати айям, залика кафарату айманикум иза халафтум». Аллах сендерді бос сөзді анттарың үшін есепке алмайды. Алайда біле тұра істеген анттарыңнан жауапкер етеді. Ал оны бұзудың өтемі он кедей міскенді үй іштеріңе жегізетін орта есеппен тамақтандыру, не оларды киіндіру, немесе бір құл азат ету. Мұны таппаған біреу 3 күн ораза ұстайды. Бұзған анттарының өтемі осы. Бұл ардақты аят орындалу міндетті антты бұзған адам үшін оның өтемін аятта көрсетілген реттілікпен таңдап жасауы міндетті екеніне нұсқайды. Яғни 10 кедейді тамақтандыру, не оларды киіндіру, немесе құлды босату. Ал осы үшеуінің біреуінде істеуге шамасы келмейтін адамға 3 күн ораза ұстау міндетті болады, әрі оны қатарынан ұстау абзал. Ал кім антында истисна, яғни ерекшелеу жасап Аллахпен ант, мен иншалла Аллах қаласа мынаны істеймін, немесе істемеймін деп айтса, онда бұл ант үшін өтем жасау міндетті болмайды. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай деген: кімде-кім ант берген кезінде иншалла, яғни Аллах қаласа деп айтса, сол истисна, яғни ерекшелеу жасады, әрі оның мойнында антты бұзғандық болмайды.